Ардагерлерді ардақтау, ерлік пен елдікті мадақтау, ел президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың соғыс ардагерлерін қолдауға бағытталған жалпы халықтық жобасын жұрт осылай бағалап отыр. ТМДда теңдесі жоқ бастама шеңберінде Ақтөбе өңіріндегі соғыс ардагерлеріне президенттің құттықтау хаты мен жаңа жылдық сыйлықтарын табыстады. Сый құрметке алғашқылардың бірі болып облыс орталығындағы қариялар ие болды. 90-ның үшеуіне келген Жалғасбай Қуатов соғысқа 42-ші жылы Атыраудан аттаныпты. Қазақтың қайсар ұлы жауға қарсы жаяу әскер қатарында Балтық жағалауында, кейін екінші Беларус майданында соғысты. Кескілескен ұрыстардың бірінде аяғынан ауыр жараланып, бір жылдан соң қайтадан майданға аттанған. Ал жеңісті Шығыс Пруссия жерінде қарсы алыпты. Соғыстан кейін ел дамуына үлес қосып, ұзақ жылдар бойы өрт сөндіру бөлімінде кейіннен ұстаз болып ел қатарлы еңбек етті. Үш баладан 12 немере, 11 шөбере көрді. Қарт майдангер елбасының құттықтау хатын алғанда ерекше қуанды. Толқып көзіне жас алды. Жолдасымыз аман болсын, халқымыз аман болсын, кейінгі жастарымыз аман болсын, жастарға көп рахмет істеп жатқандарсың, көп рахмет, халыққа рахмет. Жолдасыны мақтамайтын адам жоқ, құттай партияға дейін мақтайды, енді қуанда не қалмасын. Бүгін Алматы атаныңда қуаныштан көңілі көтеріліп, бір жасап қалды. Сайыбы екеуі президент жолдаған құттықтауды немерелеріне оқып беріп, мәз-мейрам болды. Қария үшін бүгінгі бейбіт өмірден асқан бақыт жоқ. Жағдайлары жақсы, бірер жыл бұрын мемлекет берген жайлы пәтерде немере шөберелерінің ортасында шаттыққа бөленіп отыр. Жоқтық болды, аштық болды, сонда қиыншылық болды. Қазіргі уақытта заман өзгерді, заман жақсы, заманға байланысты тұрмыс жағдайда адамдардың жақсарды. Елбасы соғыста болған ардагерлерді әр уақытта да құттықтап, осындай жағдай туғызып атыр. Оған біз ризамыз. Ақтөбе облысында екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан 180 ардагер бар. Олардың барлығына сый құрмет көрсетілді. Қазыналы қарттарға облыс әкімшілігі тарапынан да ерекше көңіл бөлініп келеді. Ұлы Отан соғысының батырларының атындағы көшелерді қалпына келтіріп жатырмыз, жөндеп жатырмыз, асфальттарын қайтадан төсеп, жаңғыртып жұмыстарды аяқтадық. Қазір мемориалдық кешендерге ағымдағы және күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. 9 мамырға дейін аяқтауға тырысамыз. Ардагерлер өздерінің ТМД-ның басқа елдеріндегі майдандастарына қарағанда зор құрметке бөлініп отырғандарына аса риза. Қазыналы қарттардың тілегі елдің амандығы, жас ұрпақтың бақытты өмір сүруі. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтөбе.